сәламатсыздар ма эфирде соңғы муза абай арнасындағы кино өнеріне деген ілтипаттан туындаған бағдарлама студияда жұмыс істейтін мен дархан әбдіктөленұлы ал менің бүгінгі қонақтарымның тізімі ә, режиссер ернат байұзақ драматург кинотанушы дамир амантай сценарист тұрсынбек кешубай әдебиеттанушы нұрбол құдайберген және актер қуаныш нұрсадықұлы бүгін біз көрерменнің назарына рүстем әбдірәшевтің 2007 жарық көрген туындысын құрақ көрпені ұсынамыз ұжым дейді ғой енді кино түсіретін ұжым дейді ғой сол ұжымды қарасаңыз бұл фильмнің ұжымы спорттың тілімен айтқанда жұлдызды құрамалар секілді жұлдыздардың құрамасы секілді иә сценарийін жазған ермек тұрсынов режиссері рүстем әбдірәшев тіпті операторының өзі марат нұғманов баяғы атақты рашид нұғмановтың ағасы ғой иә белгілі оператор фильм бұндай құрамамен жасалған фильм әлбетте сапалы шығады иә бірақ мен қарап отырсам жүлделерінің ішінде негізгі жүлдесі алған үздік сценарий деген жүлдені алыпты иә мен мысалы бұнымен толық келсем, бірақ сіздердің пікірлеріңізбен ақылдасқым келеді алдымен Дамир, сізден бастайық кинодраматург ретінде неліктен үздік сценарий деген жүлдені алды деп ойлайсыз сосын неліктен құрақ көрпе аттың да үлкен мағынасы болады ғой берілген атаудың да ермек тұрсынов жалпы өзі сондай лирикалық бір андай сентименталды сезімдерді оятатын сюжеттерге қызығатын режиссер ғой ол сценариймен айналысқанда да со жазушылықпен айналысқанда да көбінесе осындай адам жүрегін тебірентерлік бағыттарға қаратай ниеттеніп тұрады ол сценариінің де сондай болып шығуы ол, ол ол неме таңғаларлық дүние емес ол лайықты деп ойлаймын оның ермек тұрсыновтың өз деңгейінде жасалған туынды иә иә ол сапа жағынан соныкі екені соның сценариі екені сезіліп тұрады да енді ермек тұрсыновтың бір почеркінің бар екені де сезіліп тұр оқиға да оқиғада өйткені сондай бір былайша айтқан кезде ә, егер мысалы сюжетті қайтып айтып баяндамайтын болсақ фильмнің басты идеясы ұрпақ сабақтастығы ыыы ә, қиын қыстау кезеңнен отбасының шайқалмай өтуі деген секілді дәстүр сабақтастығы бәлкім жай бір тамырды табу мәселесі ғой негізі адамның ана жоғалып бара жатқан тамырды қайта сезіну мәселесі иә ja, сосын о, қаладан келген тек қана бір әулеттің ғана бір отбасының оқиғасы емес егер былайша кеңірек қарайтын болсақ қазіргі қазақтың қалпы өйткені мысалы ііі ә, әжесі yeah, yeah. ә, мен атасының немересімен орысша сөйлесетін деген секілді элементтер бүгінгі өмірдің бәрі элементтердің бәрі қамтылған негізгі біздің қоғамның көрінісі ыі бірақ дұрбол дегенмен мінекей драматургиялық тұрғыдан басқадан құраған кезде шығарма атаудан басталады дұрыс па yeah. атау бұл бір символика код сол шығармаға берілген иә ыыы неге құрақ көрпе бұл жерде анау құрақ көрпе деген өзі әртүрлі бөлек бөлек ыы ә, нелерден құралатын дүние ғой ол ыы ендібре бұл фильмге неге құрақ көрпе деп қойды дегенде бұл жерде бір ғана тағдыр бір ғана мәселе көтеріліп тұрған жоқ әртүрлі әр, әр тақырыптағы әр адамның басынан өткен тағдырлар лрәке ұлтун... бір жаңғы көрпедей неге әкеіп ұйыстырып тұр бұл жерде жаңағы заманауи неде тұр қарасаңыз қаланы да көрсетеді даланы да көрсетеді ыыы қарап отырсаңыз отбасында да саятшылықты да ең тым тү -тү, құрғанда жаңағы анау сырмақтың өзін бір жерде көрсетіп қалады қазақтың жаңағы қардың астынан көміліп жатқан сырмақты сыпырғымен ашып көрсетді бұл не бұл ы мынау егемендіктен кейінгі кездерде алдеп егемендік алғанда біз біраз өтпелі кезеңде біз шамалы тәнтіректеп қалдық қой аяғымыздан тұра алмай қалдық ал сол кезде өзіне жаңағы ары қарай аяғынан тұрып кетуге жаңағы мүмкіндік іздеген көптеген бағыттар болды ғой соның no, барлығының несін әкеліп осы бір неге құрастырған мәселен ана жігіт ыыы қытайға кетіп қалады жаңағык иә товар әкеліп жаңағы алдында бір екі жерден жаңағы тұмсығын тас құрған айтылады жүр біздің өмірдің ең бетте жатқан символдары ғой иә мысалы тауар тасса қайдан тасиды қазақ мен арбаласа қытайдан дорбалайды иә мысалы иә иә бизнес ашсаң міндетті түрде жаңағы рекет бар деген сөз иәиә бар соның бәрін былай шалып айтқанда So, ы yeah. yeah. қоғам айнасын қысау заманнанәйтеір өттік қоғам айнасы деп, деп фильмнің атын қоя салса бірден ашады ешкімнің басын қатырмай ақ бірақ құрақ көрпе деген сонысымен міне қызық болып сонысымен талқылап отырмыз да иә yeah, бірақ құрақ көрпе жай атау емес бұл yeah. ө, киноның ішіндегі лейтмотивтің yeah. бірі ғойменің ойымша өте сәтті атау сияқты құрақ көрпе деп атаудың өзі мына біздің қазіргі қазақ қоғамының қазіргі қазақ мәдениетінің деп айтуға болатын шығар біздің қоғамдағы мәдениеттің ыыы ә, бейнесі ғой қазіргі біздің мәдениетіміз осы бір түрлі құндылықтар түрлі көзқарастар бір араға орныққан жиналған сондай бір ә, плюралистік -плю ә, бір не сипаты басым мәдениет болып тұр ғой оның үстіне жаңағы ә, әр әртүрлі ізденістер бар ә, бір жағынан жаңағы құрақ көрпе болатын себебі қарап тұрсаңыз ә, негізгі кейіпкер кенже кенже бір өзек кәдімгі ядро деп айтуға болатын шығар сол кейіпкер басқа кейіпкерлердің барлығы кенжен, кенженің кенженің төңірегінде жүреді да атасы болсын археолог болсын басқасы болсын әртүрлі мәдениеттің өкілдері біреуі дәстүрлі қоғамның өкілі атасы ол кәдімгі саятшылықпен айналысады бүркіт баптайды дегендей ана біреу ыыы ә, орыс мәдениетінің өкілі тағы біреуі археолог жаһанданудың өкілі бірақ айналып келгенде барлығы бір кенжеге әсер етуге тырысады саналы түрде бейсаналы түрде барлығы соған бір нәрсе үйретуге тырысады соны бір өзінің өздерінің бір санасындағы бір тәрбие моделімен қалыптастырғысы келеді өсіргісі келеді содан бір үміт етеді бірақ қарап тұрсаңыз ана кенжеге менің өзім қатты жаным ашыды өте қатты әсер етті бұл ыыы үлкен қарсылыққа тап болған ұрпақтың өкілі деп айтуға болатын шығар кенжені қаладан келді қалада енді есін жиып бастағанда ауылға келді анасы жоқ әкесінің өзі келді тастап кетті ата әжесінің қолына тастады ыыы оған бірақ фильмде бір қиналып жүрген балаға ұқсамайды ғой иә жоқ іштей қиналып жатыр ғой бірақ оның эмоциясын оның ішкі әлемін түсінуге тырыспайды қарап тұрсаңыз қайта оны барлығы бір сырттай бір нәрсе таңып соны бір өздеріне тартуға тырысады бірақ ана бала іштей қиналып жүр неше түрлі эмоцияларды бастан кешіріп жүр ыыы шындап келген кезде ол әкесі саудамен айналыспай қайта сол баланың тәрбиесімен айналысуға тиіседі ғой оны ата әжесіне тастамақ түгіл бүкіл әлемнің ең үздік амал жоқтан ғой қта қарызға батыватыр мына жақта да. не ол енді ыыы ә, сандалып жүргенде сол баласын өсіру үшін сандалып жүр ғой иә yeah. ә, бә бәрібір де Бо, ол ол бір ііі ә, жағымсыз кейіпкер емес ол бір ә, сорлы бейбақ деуге болады ғой yeah. енді иә сол заманның yeah, елеуіне түскен Она айтады ғой ана жеңгелер осы баланың бір бағы ашылмады ау жап жақсы жігіт еді деп ана кейіпкерді ана жерде ақтап алады кішкентай ғана ана әйелдердің диалогымен иә yeah. yeah. қысқасы ыыы ә, қырақ көрпе сіздер айтасыздар мынау қоғамның айнасы дейсіз иә yeah? қазақта yeah. өзі сөз бар ғой бірегей болмаған нәрсені е бір қырық құрақ екен дейді иә yeah. дұрыс yeah. па иәи yeah. yeah. бірақ ернат сенің пікірің мынау көрпенің лейтмотиві режиссер ретінде мынау фильм өте бір ә, фильм былайша айтқан кезде өте әдемі әзілге құрылған фильмнің әзілі жақсы мысалы маған өзіме ұнағаны ішінде қазақи табиғи әзіл бар мынау квннің әзілі емес басқа емес шын мәнінде мынау нұржұман ықтымбаев ойнайтын басты кейіпкердің бойында баяғы бейімбеттің кейіпкерлерінің дулат исабековтың шығармаларының кейіпкерлерінің нышаны бар дұрыс қой бірақ фильм былай қарасаңыз бір өте бір мұңлы оқиғадан басталады ғой ана шешемнің жағдайы қиын болып тұр к сожалению наши опасения подтвердились на полученных томограммах видны множественные метастазы анау үлкен әжесінің жаңағы кенженің әжесінің томографияға түсіп жатқан сәтінен содан өте ауыр диагноз қойылуынан емі жоқ диагноз қойылатын жерден басталады бұл енді емделмейді дейді ғой Олы бір жағынан сабылып қытайға кеткен кезде емін іздеп кетеді ғой өйткені mm -hmm. естеріңізде ме басында айтады қытайға апарамын дейді иә содан бастап құрақ көрпенің әңгімесі басталады өйткені елге келгеннен кейін шалмен көріскеннен кейін неткеннен кейін ана әжесі құрақ көрпені тіге бастайды бірақ құрақ көрпе деп қойғанна мен кейде бар бірақ енді шын мәнінде монтаж енді біз ана осы салада кішкене жүргеннен кейін ішкі дүниесіне қараймыз ғой бәрібір де шешімдері кішкене ермек ә, ағамыз қатты әсер еткен секілді себебі ол кезде сол заманда екі мың жетінші жылы рүстем ағамыздың бұл екінші фильмі болса керек бірінші фильмі маған қаттырақ ұнайды да қаладан келген қыз иә екінші фильмінде кішкене і ә, режиссерлік еркіндік болмай қалған сияқты бір сезіледі кейбір мәселеде ермек тұрсыновтың авторитеті басып кеткен бас ба басып кеткен сияқты болып тұрады себебі ол кезде ермек тұрсынов ағам қатты сценариймен жақсы айналысып жүрді ғой оператор мәселесіне де келсек оператор ә, ыыы тоқсаныншы жылдардағы бір жаңау новый волна болды ғой сол рашит нугманов ағамыздың да бір фильмдерінің әсері болған сияқты да осындай мәселеге оператордың енді бәрібір бір жаңа көзқарастағы бір жаңа операторды алу керек пееді деп мен ойлаймын кейде кішкене кейбір мәсе сәттерін мысалға баланың немесе құрақ көрпенің апамыз әжеміз жасап отқан кезде бір әдемі қылып көрсету керек еді тағы да құрақ көрпені өйткені фильмнің аты құрақ көрпе ананың светтерінің бәрін әдемі қылып көрсету керек бір операторлық жұмысы маған более документальный фильмге жақын сияқты болып көрінді маған ә, құрақ көрпенің образы лейтмотиві жақсы шыққан секілді өйткені фильмнің өне бойында құрақ көрпеге көп мән берілмейді шын мәнінде өйткені басқа оқиға болы бірақ ол жай анау қызылы сырмақ секілді ғой өрнектің бойымен өтіп жатқан жаңағы иә көрпенің өзінің бойымен өтіп жатқан оған ешкім көп назар аудармайды тек жаңағы анау детальдар көрсетіледі қол көрсетіледі істеп жатқан ал соңында жоғарыдан көрсетілген кезде барып көрпенің бүкіл пошым ашылады иә бірақ енді бұл әркім өзі қабылдайтын нәрсе иә қуаныш сіздің пікіріңіз қалай енді кеше бұл киноны бірінші бі өзім көрдім басынан аяғына дейін сосын үйімдегі семьяммен семьяма көрсеттім енді мен может бір жерін жетпей жатқан жерін может мына кісілер айтып беретін шығар деп өзімнң жолдасыма көрсеттім мына қарашы мына кинода не түсіндің не мағына түсіне алдың деп ол кісі мен мына киноны көрмепін бірінші рет көріп тұрмын деді да мен де көрмеппін ол киноны ше мен ойлап қалыппын ол киноны кино фестивальға ұсынған кино шығар деп сөйтіп бұл жерде бұл әйелімнің айтуы бойынша бұл жаңағы құрғақ көрпенің материалы ол кезде тапшылық болды ғой жаңағыдай әдемі материалдар болмады ол материал алып үшін жаңағ қытайға бару керек болды да ал жігіт қытайға барып табар алып келетін жігіт о сол, заман болды қазіргі көрсетіп отырған сол заман еді ұмытылып қалмасын деп мақсатпен көрсеткен шығар деп әйелімнің ойы болды сол қытайға барып қанша тоуар алып келді қытайдан кележатқанда қаншама қазақтың өзіміздің жаңағы қандас бауырларымыз зардап шегіп бұл жаңаы ректтерге қолдарына түсті қаншама қиыншылықтар өтті соны ақыры айланып келген кезде әйелім айтты ғой мына шынымд айтсам түсінгенім сол қазақ ұмытып қалмасын деп не тақырыппен түсірген шығар деп ойлады да бірақ мен ол кезде айттым әйеліме бұның жаңағы ермек тұрсын ағамыздың өзінің ойын сол қазақи несін көрсеткісі келген мағынамен түсірген шығар деп өзім ойладым құрақ көрпе деген жалпы біздің ұлттық санамызда не әр жерден құралатын нәрсені жоқ ол иә әр жерден құралады ол әдісі өт. тәсілі бірақ ә, құрақ көрпе үйдің киесінің бірі ғой иә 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 үйдің сәні біріншіден қазақта екіншіден құрақ көрпе деген қыздың жүгі аманаты дұрыс па иә болашақ құрақ көрпе құрақ көрпені өзі мен енді сіздер естідіңіздер ме білмеймін ә, біздің жақта құрақ көрпе тігіп берген кезде мысалы ә, қалаға келген кезде ауылдан әжелеріміз иә қалада кім тігіп жатады оны ә, сол ә, бір апта келсе он күн келсе сол кеткенше бірек көрпе тігіп беріп кететін иәи ананың мынаның қалдығынан тігеді ғой құрақты қыздың жүгі өздеріңіз білесіздер иә ііі ә, ә әр жақта әртүрлі оңтүстікте мысалы алпыс көрпеге дейін дайындайды иә мысалы бір қыздың жүгіне иә алпыс жетпіс көрпе дайындап береді ол парыз бір жағынан оны дайындап бер міндеті иә міндет демек ол не ол біздің жақта айтады басы құралсын дейді м мағына басы құралсын жақы біріксін ә. Ә. берекелі болсын шашырап қалмасын деген мағынада істейтін шығар енді әркім өзінің мағынасын салуы мүмкін мынау фильмде сол бар секілді ғой маған басында өмір шашыратып жібереді бұлардымх өмір шашыратып жібереді ә, басқа түскен нәубат дерт анау шалған баласының басына түскен анау қиыншылық жаңағы озбырлық иә мәжбүр анда кеткен соңында ең кішкентай кейіпкер кенже Қенесі. ол кенжені де кенже деп алып отыр иә кенжені марат деп алып отқан жоқ асқар деп алып отқан жоқ кенже өйткені сол әулеттің кенжесі иә сосын жаңағы сол атасы мен әжесінің парызы сол кенже немересін мұсылман қылу өлгенше иә және әжесінікі жаңа құрақ көрпесінікі піштірілдің ба деп сұрайды ғой иә иә піштірідезді шашыраңқы болып кеткен бір әулет бір отбасы сол бәрібір соңында бір басы құралып әйтеуір бұлардың да болашағы бар иә өлген адам өледі бірақ баласының немересінің алдындағы міндетін борышын атқарып кетті деген идея жоқ па дамир қалай ойлайсың сен біз әлі атауды талдап отырмыз ғой өйткені атау маңызды ғой атау неге осындай ат қойды дейміз ғой біз иә дұрыс айтасыз бір негізі бұл фильмде әке мен бала қарым қатынасы тұрғысынан қарайтын болсақ мысалы ана кенженің өз әкесіменен де бір араларында бір мәселелер бар және бұл әкесіні... жерде үзілген yeah, yeah, өйткені ыы ә, мынау ықтымбаев ойдайтын кейіпкердің де баласымен қарым yeah, қатынасы жоқ кенженің де әкесі әкесімен, қарым папасымен қарым қатынасы жоқ сол жоқ қарым қатынастар негізі өзілген. сонда арасына үшін, бір буын салып араласып отыр yeah. бұлар ана атасы ііі ә, немересініңмесімен ә, қарым қатынасы орнатқысы келеді жақсырақ қандай. Жа, жақсырақ еткісі келеді байланысты нығайтқысы келеді ана өз ұлыменен о өз ұлын өсіріп өз жатқанда мүмкін жіберіп қойған бір қателіктері болды ма соны былай түзегісі келеді ма? жалпы немересін адам қылғысы келетіні ә, ә, фильмде көрінеді және де мысалы ең соңында ке байқайтын болсақ ә, ана кенже өзінің әкесіменен ыыы татуласып андай жақсы қарым қатынаста болып тұрады да сондай нотада бітеді да бұжуже екеуінің арасында байланыс нығая түсті деген негізі бұл фильм сондай құрақақ көрпе бұл жерде бір терапия сияқты болып тұр ғой андай араларындағы бір конфликттерді жоюға ыыы байланыстарын нығайтуға отбасылық қарым қатынастарын күшейтуге құрақ көрпе дегеннің сол андай біріктіруге байланыстыруға ө, конфликтерді шешуге бағытталған бір ыыы образ ретінде қарастырылғаны және атауының да соған байланысты қойылғаны сезіледі нұрбол әдебиеттанушысың ғой енді ненің элементтері бар секілді маған баяғы атақты ғабит мүсіреовтің Қазақстанда ең алғашқы шошқа алып келетін әңгімесі бар еді иә иә қазақтардың бәрі үрпиіп қашып жаңағыдан үрейленіп қасына yeah, тақай алмай тұрған кезде ішінен жалғыз орыс қыз жүгіріп шығып yeah. торай құшақтап болатын. иә yeah, иә yeah, иә yeah. әдейі бір орыс отбасын кіргізіп отыр ғой бұл жерде біздің шындығымыз біздің қоғамның шындығы біз оны біз, оны, біз одан бас тарта алмаймыз қазіргі жағдайда мысалы ыыы ә, осы арқылы нені айтқысы келген сияқты мынау бір отарлық санадағы бір отар болған мемлекеттің бүгінгі хал жағдайын бүгінгі күйін көрсе, отық, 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 тату тәтті ғой олар, тату қой, олар шын мәнінде солай ғой енді бірақ қарап тұрсаңыз әртүрлі мәдениеттің өкілдері бір қоғамда өмір сүріп жатыр бір ауылда өмір сүріп жатыр құрақ көрпе бір өте әдемі бір бірімен үйлесімді қиындылардың ыыы жинағы ғой былайша айтқанда бірақ мына жерде қарап тұрсаңыз бір бірін қабылдағысы келмейтін адамдардың несі да тобы да бір бірін қабылдағысы келмейді ол ыыы шынайы бір бірін қабылдап өмір сүргенде ғана олар өте жарасымды өмір сүру керек еді ғой өте керемет қоған болу керек еді бірақ қарап тұрсаңыз мына жерде бір бірін қабылдамайды анау рекет бәрін өлтіре салатын сондай бір өзінше бір өктем мына жақтан тіпті анау орыстың өзі ана мылтығын тауып алып келген кезде сенің атаң басмашы болған екен ғой деп ол да өзінше бір тәкаппарланып тұр мына жақтан ата келіп тұр ана археологқа ей имансыз жетпіс жыл қаздыңдар әлі біткен жоқсыңдар ма деген сияқты ол өзінше бір бөлек қарап тұрсаңыз бір бірін қабылдамайтын кейіпкерлер да бұл енді қар ең соңында анау келеді ғой өте бір әсерлі тұсы это казанчик для поросенка что казанчик ну это обыкновенный без ног ты взял это ты что это же артефакт 2000 лет до нашей эры эпоха бронзы ты что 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 артефакт бір қазанды нбір қазан, шошқаның барып жем салатын ыдысына айналдырған осы бір өте әдемі біздің шындығымыз осы біздің өте құнды дүниелеріміз құнды құнлықтарымыз, мұраларымыз бар бірақ сол қазір бір өз деңгейінде қадырлай алмай жатырмыз енді енді бір соған бетбұрыс басталған сияқты көрсетті, кинода мынау no, шығармадағы уақытты қарасаңыз бір қыс мезгілінде ызғарлы аязды күнде болады ғой былай қырау түсіп тұр кейіннен мынау no, көктем шығып басталады бір үміт сыйлайтын сияқты мінекей енді бір бетбұрыс басталып жатыр ана сырмақты бүйтіп қардың астынан ашып тазалап жатқан кезнің өзі бір соның немересі бір... мұсылман болды көктем келді дейсің ғой иә бірақ бір ыыы ә, қызығы бұл жерде мынау no, қазақ болуға тырысып жатыр иә yeah, өзінше бірақ бір формалық тұрғыдан ғана қазақ болуға тырысады да оның ішкі мазмұны ұмытылған әйтеуір қазақ болу мұсылман болу деген тек қана сүндетке отырғызумен ғана өлшенетін сияқты ана жерде ал шындап келген кезде қазақ болудың мән мағынасы өте терең еді ғой бірақ сол нәрсе ашылмайды бірақ соған бір біртіндеп мінекей бет бұрып жатырмыз соған қарай келе жатырмызиманды деп қояды атаны бірақ н ата бір имандылығын дұрыс көре алмадым да атаң әлте бір айтады археологқа түсінбей сосын ана шошқаға келеді екеуі спорласады бір шишаға деп бір араққа деп та сөйтіп анау оқ атылмай қалатын мылтық қазақтың орыс кішкене төмендігін көрсетеді да бұл жерде тағы да қазақтың төмендігін ше сосын ана оқ атылмай қалады жеңіліп қалады да екеуі тағы да арақ ішіп отырады жаңағы орысша алмей қазақшал бірақ енді бұл жерде мен қазақ кісінің бір имандылығын кішкене көре алмадым да орыспен бір рет емес екі рет келеді тұрсынбек сен осыдан бір конфликтті аңғарып тұрсың ба әлде бұл жай әзіл үшін жасалған ситуациялар ма бұл жерде үш желі бар ақырын былай тастап қойған бірінші не дегенде ана құрақ көрпе неқылған инені көрсетеді инені камераға кәдімгідей жақындатып түсіреді неге ине деген адамның ниеті сол ананың бәрін біріктіріп ниет болса бұйыртса біргеміз деген бір нәрсе hmm. тұр екіншіден жаңағы мылтықты неге қазып алды оны айтады менің ыыы ә, атам ба оның атасы ма кім көмгенін де білмейді тал егемн деп мылтықты тауып алады да оны атуға оқталады атқанда нені атады барып ол неге құс атпайды барады да ана шошқаны атады бірінші ретінде ол шошқаны ата алмай қалады көрдіңіз бе сосын ол кезде олардың қолы қысқа біраздан кейін ана бәрі оң алып ұлының жаңағы бизнесі жүріп не қылғаннан кейін барып атайын деп ойлады бірақ атқан жоқ ең соңында ол шошқаны кім не қылды шошқаны анаудп тыңдаңыз ет қалмады деп ана шошқаға ы ә, жаңағы орыс өзі пышақ салғаннан кейін тек қана жаралы шошқаны ғана атты көрдіңіз бе ол екі нәрсені айтып тұр үшіншіден жаңағы баланың сүндесндет бұл жерде нақыр сол осы ана баланың сүндеті арқылы бүткіл біздің жаңағы қоғамның ұрпақ сабақтастығын айтқысы келіп тұр да бұл жерде ана жерде қарасаңыз ә, ақсақал көненің көзі бірақ шыны керек осы бертінге дейін бізде басқа бата жасайтын ақсақалдар қалмай қалды ғой қазір де қарық болып тұрған жоқпыз кәне бата жасап жіберейік десе тос айтып кетеді сосын кейін жаңағы біздің барлығымыз жаңағы ыыы орыспен көрші болды ол жерге орыс көрші әдейі әкеліп кіргізіп тұрды? да одан кейін сол орыс көрші қайтеді шама бір ебін тауып ішкізуге тырысады да имандылық қайда кетті ал содан кейін жаңағы бүткіл ниетті ана балаға салып отыр да осы адам болса осы жаңағы бала болса деп деп атасы кетіп бара жатқанда бала артынан жүгіріп бара жатып із қалады қардың үстінде демек іздің ізіміз өшпейді деген қыран неге ыыы олжа алмайды иә міне қыранды көрмейсің бе мәселен жаңағыққыран ыыы былайша айтқан кезде ы потемкинский деревья дейді ғой көзге көрнекті болып көрінгенімен бірақ олжа алмайтын қыран міне оны әлгі лелиннің бір сөзі бар ғой жаңағы ай, лелин айтты деген енді жаңағы сақарада қазақ деген халық бар олар жаңа саксауылды бір біріне ұрып жарады сол сияқты оларды тек қана жаңағы қолдау үйрету керек олар қыран бүркітті қалай жаңағы қасқырға түсіп тұрған буға түсіп тұрған қыран бүркітті әкеледі де жаңағы ең соңында тышқала ала алмайтын қалге түсіріп тастайды деп көрдіңіз бе осы қыран қазақтың анандай дәрежеге түсіп қалғанын айтып тұр да жерде ернат сенің пікірің қоянды ала алмай қалады Жем алмайды, алмайды. Е, енді сол қыран енді бізі... егер мысалы режиссерлік тұрғыдан айтқансың жаңағыдай әдемілеп әкеліп анау қыранның қоянды алғанын ілгенін ә. түсірсе былайша көрнекті ғой енді бұл жерде ен тоже жаңағы кім наурмз айтқандай астарлы бір не қой, жатыр ғой былай айтқанда жатыриә біз енді қазір қыранымызды бүркіте алмайтын қыранды ана шал енді қауқары кеткен ол шалда өзің таппай жүрген бір біреуге бала ақыл баласы қарсы шығады деген сияқты бір өзінің бойынан қауқары кеткен былай айтқанда діні қайсы ділі қайсы бір әйтеуір немересінің амандығын ғана ыыы ә, тілеп қалған бір өзі күш қуаты кеткен бірақ соны бергісі келмейтін бір былай айтқанда мен тәуелсізбін дегенді дәлелдегісі келетін анаған басын шауып мынаған басын ұратын сондай бір өзі ы жаңағы көршімен орыспен тату болғысы келеді анаумен де бе, тату болғысы келеді деген сияқты сондай бір кішкене адасқандық ол ана жаңа айтып тұрмын ғой ермек тұрсыновтың сондай несінде бар ана шал фильмдерде де сөйтіп шалда адасады ғой өзінің туған жерінде жүріп адасады сол сияқты бір ұл бір несі астарлы ойы бар сияқты бұл ненің қыранның е, алды деп ой жарайсың дейді де сосын барады да өтірік жаңағы анау өтірік түлкінің жүн терісін сатып алады да әйелін апарып береді бәйбішесіне сол ана тағы бір нәрсені жылтың еткізеді де ана жерде ана бүркіт енді қыран бүркіт не ала алмай қалды ғой қоянал енді соны тағы ала алмай қалғанда бәрібір ақсақалдың жүрегінде ұлттық намыс тұр ана қыранын тағы не қылғысы келмейді иә yeah. сол барып өзінің пенсиясымен барып дайын нені алып барып жаңағы ақтайды да бір түркіні <laughs> көрдіңіз бе бұның бәрі айнанып келген кезде егемендіктен кейінгі біздің жаңағы енді оянған үміттің жаңағы болашаққа жаңғы онмен сұрағым келіп тұрғаны бұның барлығы бір астары бар кәдімгідей бір yeah. үлкен мәні себеппен салынған элементтер ме идеологиялық әлде бұл жай ауылдың әзілі ме жоқ бұның барлығы сол идеология кішкентай ауылдың әзілдері болады ғой кез келген ауылға барсаңыз сондай әңгіме айтылады әзіл ретінде і құрастырылғанда сцена ғой өйткені мысалы ішінде байланыспайтын кейіпкерлер де бар ғой мысалы әзіл үшін деп ойлаймын мысалы анау бейімбет қойбағаров иә ы әйелі ба өзі қойбағаров жаңағы сонда ауыстырғанда кім боласың малбағарова боласың әдемі әзіл бірақ жалпы желіге түймейді бір элемент әдемі элемент көрнекті немесе анау марқұм құдайберген сұлтанбаевтың ойнайтын кейіпкері он үш қыз тауып соңында жаңағы тағы да екі қызы келе қалатын соңында сап етіп бір ауылдың әңгімелері ғой осының барлығы жаңағы ана әйелдің фамилиясын жаңағы өзгертудің де ар жағына бір ащы не тұр да жарайды жаңағы фамилияңды жаңағы қой деп өзгерту өз фамилияңды баса бәрібір малға мал бағарып көрдіңіз бе көрдіңіз бе ешқандай айырмашылық жоқ малың не бәрібір болып тұр да соның барлығын енді мынау сценарист ы ар жағында бір әттеген ай деген көп нәрсе бар да yeah. дегенмен күйіктен туады әзілдің өзі күйіктен туады дейсің ғой соның барлығын айта алмайды мәселен жаңағы әзіл ғой халықтың арасында жаңағы біреу ыы қытайдан келсе мен өзі екі мың келдім ғой келген кезде бізден жекшанды танисың ба брюслиді танисың ба деп сұрайды сол сияқты ана жерде ана қытайдан келдім дес ана кішкентай баланың аузына салып қойған ғой брюслиі танисың ба дейді де сол сияқты жаңағы көп бір қоғамдағы мәселелерді соның барлығын әдемілеп бояп соны бір ащы немен айтқысы келеді бірақ жаңа де мен ә, сіздердің айтып отырмын ғой бі, мына фильмді кәдімгі үлкен бір терең ойлап не қылмаса жай халықтың түсінуі қиындау құр әзіл емес дейсіздер ғой құр әзіл емес бәр нәрсенің ар жағында неана кешіріңіз анау бір, ана бір жері бар ғой анау сақалынң қырып жатады да жаңағны берші дейді ғой ана жағатынды соны жағады кіріп кеткен кезде ішіп алады ғой ол енді көп жаңағы сол замандардағы біздің әкелеріміздің достары сузактар үйге келсе жаңағы сондайды азанлаын да бірақ енді о ол да тоже сондай история болған ол рас нәрсе енді сол рас нәрсені кейде әзілмен араластырып берген ғай. бізде мынандай да өмір болған мынандай да ішіп қоятынбыз деген сияқты енді ол деталь қылып көрсеткен енді анау же бір банкісі бос тұр да екінші банкісі міне уже тауысайын деп отыр ол значит ол мынаған жақпайды ол құры ішеді оны ол былай у ол негізі былай қарағанда бірақ өмірде бар нәрсе өмірде бар нәрсе енді кейде баркөрісі келшынды шындық қылып көрсеткен енді ана қыран деген нәрсе өте қыран нәрсе сол ана қыранның өте әлсіреп қалғанын неғылу үшін ана бүркітші келген кезде ана қыранды іннен жаңағы іннің аузындағы нені етікпен жаңағы сүріп құлатып кетеді соның өзін ұстай алмай қалған дәрежеде көрсетіп, көрсетіп тұр да өте ащы көрсетіп тұр түсіндік онда біт... жаңағы айтып отырмыз ғой үздік сценарий деп бағаланды yeah. деп шын мәнінде mm -hmm. сценарий өте сауатты сапалы және күрделі жасалған иә ішінде mm -hmm. mm -hmm. бір лейтмотив бар құрақ көрпе бұл құрақ көрпе бір жағынан қырық құрақ қоғам дедік екінші жағынан қазақтың сөзі бар басы құралсын деген құрақ көрпе деген қазақтың үйінің киесі қалай дегенде де қыздың жүгі дейміз аманаты дейміз сондықтан ә, әжесі өлерінің алдында әйтеуір сол отбасының басын құрау үшін бір ғым. көрпені аманат қылып қалдырып кетіп отыр иә соның арқасында сол көрпенің үстінде сүндеттелген сүнде жаңағы ұлы отыр жаңағы соңғы отыр, сәтінде иә yeah. әдемі символдар иә тіпті жаңағы қыраннан символ таптық символика yeah. таптық иә жаңағы шошқадан шошқа мен мылтықтан символ таптық yeah. енді айтылмай қалған нәрсе қалып отыр ар жағында мысалы ә, жаңағы бір айтамыз ғой мынау негізгі отбасының төңірегіндегі әңгімеден тыс бір компания бар өзімен өзі yeah. yeah, no, археолог yeah. сосын жаңағы анау ә, бір ауылдың жаңағы кәсіпкері yeah. ә, сосын жаңағы анау мотоциклмен жүретін қыз ә? иә бұлар не бұлар бұдан қандай символ аңғарасыңдар сендер бұлардың образдары да менің ойымша мынандай сияқты да ыыы ә, негізгі топ жаңағы отбасы олар сондай бір отбасы туралы конфликттерде отбасы туралы жағдайларда бір өршіп сондай сюжетті дамытып ватыр да ал мыналардікі отбасылық емес та бұлардікі басқашалау бұлар өздері бір андай бір бизнес қуалаған бір пайда тапқысы келген немесе андай бір бір мақсат қойып соған жетуге талпынып жүрген бір топтағы адамдар да солай қосқан сияқты да қоғамды көрсеткенде өйткені қоғамда бір жағынан бір отбасы отбасы құндылықтары деп соны былай соған ерекше мән беріп соны алдыңғы қатарға шығарып өмір сүретін адамдар да бар бірақ сонымен қатар андай ә, мақсатымызға жетеміз андай ә, бір бір пайдалы іс қалыптастырамыз немесе бір ә, байлыққа кенелеміз деген мақсатпен де өмір сүретін адамдар барды. да Ми... соны да көрсеткен сияқты иә yeah, да. бұл сонда қазақы қоғамға жат бірақ бізбен іргелес өмір сүріп жатқан маргинал топ па мысалы басты мәселенің бірі иә yeah? қазан жаңағы ошақ иә үш таған жаңағы орыстан бір жартыға сатып алатын анау археолог жігіт иә былайа қараған кезде біз енді біреуді сынаған кезде ой кәпір болып кетті деген кезде шамамен сондай образды келтіреміз ғой иә мысалы ә, қазақша сөйлемейді екен ойбай шашы жалбыр шаш екен деген менікі секілді тағы да жаңағы бір ә, шетелдің нелерін әндерін тыңдайды екен деген секілді ауылдың кемпір шалдарыда ұнамайтын кейіпкер былайша айтқан кезде иә yeah. бірақ yeah, былайша зияны да жоқ археолог деген бұл ғылыми профессия ізденіс профессиясы археологтар болмаса біз өзіміздің тарихымызды білмес едік әлкей марғұлан археолог әлкей марғұланды да қарғап сілеген талай ауылдың кемпірлері болған әй мына көрдің бәрін неге қазып жатсың деп бірақ алашақанның моласын қазды ғой енді ол ғылым ғой ол өмір ғой ол не ғой дәстүр ғой бірақ бұл жерде кейіпкер не ә, мысалы Ә, мотоциклдағы қыз оны тастап бизнесменмен кәсіпкермен кетіп қалады енді жарайды айтуға болады ол бір жағынан жаңағы байлыққа қызықты деуге болады екінші жағынан жүрегі бәрібір жаңа жаңағы археологта қалды деуге болады бірақ анау қазынаны бір жартыға сатып алған археолог ол қазынаны не істейді жеке басының пайдасына пайдалана ма әлде қоғамның мүддесіне пайдалана ма қалай ойлайсыздар ұлтқа жұмыс істеткелі тұр ғой ана мынаны көрмейсің бе ал енді сол жаңағы үлкен ұлттық құндылыққа толы қазандыққа ана орыс шошқа жем беріп отыр сол жерден жаңа біздің ұлттық құндылығымыз шамалы құтқарыла бастағанның белгісі де сосын күні ана жерде балалар көкпар тартып жатады да неге таймен тартпайды кілең есек мініп тартад жылқыны көп көрсетпейді иә неге қойды көп көрсетпейді анда мында неқылып қой ешкі көрінгенмен көбінесе шошқаны көрсетіп отыр көрі. біздің сол қандай қоғамнан шығып енді қандай қоғамға ұмтылып бара жатқанымызды көрсеткіз басында басталғанда дала даламен қаланы бүйтіп жарыстырып көрсетеді тура бұл тоқснншы былайша айтқан бұл фильмде бүгінгі қоғамның келбеті бар бар әр. демек анау ыыы ә, жадағай көңілмен ойбай мынау шашы жалбыраған қазақша білмейді екен деп сынай саламыз біреуді бірақ оларды біздің болашағымызға қызмет етеді олар да біздің құндылықтарымызға жанашыр өйткені олар да біздің қоғамның бір бөлшегі ажырамас бөлшегі анау қазір жалпақ тілмен жамандай салатын бүкіл жаңағы орыс тілділердің бәрі қазақтың жауы емес олар өз еркімен орыс тілді болған жоқ өйткені сол кездің саясатының құрбаны қазақ мектебі болған жоқ деген секілді нәрселер ғой иә дұрыс па демек олар да сол құрақ көрпенің құрандас бөлшегі yeah. олар да біздің қоғамның өкілі иә тағы бір ана дәретхана жасап сататын жігіт жүр айтқанда біздің қоғамда не дамымай жатыр бізде күні бүгінге дейін туризм дамыған жоқ нөл ғой қазірдің өзінде нөл деуге болады соның алғашқы анау белгісінде зебраға белгісіндеешкіізераға боя жоқ сосын есекке ең әдемі қолданыс талып тұр ғой шын мәнінде зебраға шынәйн соның барлығын шынын айтқан қоғамда қандай актуалды мәселе бар бәрін көтеріп отыр рүстем әбдірашев ермек тұрсынов екеуі бізге бұл жерде тек қана қоғамның келбетін ғана көрсетпейді бірақ өз тұрғыларынан осы бағытта қимылдасақ дұрыс болар еді деген өздерінің бір ә, нышандарын да көрсетеді дұрыс па иә біздің қоғам осы бағытта дамыса дұрыс болар еке деген қалай дегенде де енді бұлар жаңағы айтып отырқаны немереміз сүндеттелсе жаңағы қыран қайтып келеді ғой соңында қайтып қыранымыз қайтып келіп қолымызға қонса сосын соңғы кадрда ерекшелігінің бірі анау баланың әдемі өзі басынан аяқ жүреді ғой бірақ әдемі сол жерде әдемі сәнді ұлттық киімге киініп құрақ көрпенің үстінде отыруы бұл да бір нышан құры отырмайды ол былай жасап отырады ғой иә ұшып жатқандай да аспанда құс сияқты қазақ айтады армансыз дамқатсыз құрақ көрпеде тұр ойыма келіп қалды дабір жақсы тілек ниетбариә ал енді мінекей ернат сен жаңа басында өзіңнің сын пікіріңді айттың ал бірақ біз көрерменнің назарына ұсынған кезде фильмді көрсін деп ұсынамыз дәл осы фильмнің сенің тұрғыңнан қандай ұтымды жақтары бар енді плюс қоятын мінекей былай таңбасымен мхм бұл фильмнің негізі негізі жалпылама ол ұтымды жағы көп ы әжеміздің құрақ көрпесі болсын жаңа атамыздың образы көрші қолаңмен тату болу ы әр нәрсенің қадірін білу байыбына бару жаңа баласын әйтеуір қорқып қытайға барсаң абай бол деген сияқты енді бұл жерде қазақилықтың көп мәселесі көтерілген ғой негізі жаңағы символикасы бар тәрбиесі бар көршімен жаңағы ы орыстардың жаңағы қазанда тамақ беруі жаңағы қытайдан келген енді, дәріні шипа болса да ішпей кетуі шипа болса да ішпей кетуі сондықтан да бір енді менің ойымша бір столкновение стат, стат, цивилизация деп айтамыз ғой бір бір, бір мен бір қоғамның жаңағы қалдан келген қыз мотоцикімен жүреді ол басқа біреу әлем сияқты бірақ ол біздің қоғамның бөлшегі то есть бір құрақ көрпенің ішінде бір үйлесім табу керек бәрібір де соңында тапты ғой күшті бала соған әкеліп тіреген сияқты бірақ енді Ә, кейбір мәселелері ә, мысалға енді ыыы мәселесіне мен кейде жаңағы нететін, жаңағы операторлық мәселеге қатты алып кете береді тоқсаныншы жылға қарай мысалға енді бір Ө, көп жерлер кір ғой негізі бір әдемі жер жоқ бірақ сол кір қоғамды кір қоғамның ішінде жаңағы кішкетей бала да жүр ә, атамызда жүр шешеміз жүр аурушаң ә, сол бір ә, кір лас жерлерді сол лас қылып көрсете бір менің ойымша бір эстетикасы кейбір жерлер келмей сияқты енді операторлық көзқараспен айтып жатқанда ал жалпылама негізгі сценарийдің өте мағынасы жаңа символикасы метафоралары неше түрлі келтірген образдар атаның өтірік айта салуы ұмытып қалуы жаңағы ішіп жүрген еркек болса да зияны жоқ әйтеуір бірақ жүр қоғамның бір бөлшегі секілді тоже құрақ көрпенің кейбіратында көше бар атында көше бар жаңағы иә әкімнің адамдар келгенде айтады ғой менің атымда көше деген сияқты сол сияқты құрақ көрпенің формалары әртүрлі ғой форма әртүрлі бірақ бәріміз сол бір көрпенің ұпағын тері теріс әркім өз өрпесін өзі тіг бір жері бір құрағы үшбұрыш бір құрағы төртбұрыш деген сияқты бір үйлесім таппай тұрған сияқты болып көрінеді маған сонда қуаныш ұтымды жақтары қандай бұл фильмнің бұл фильмде тамаша нұржұман нықтынбаев бар енді ұлы актер ғой бұл фильмде тамаша тамара қосыбаева бар біздің кәдімгі керемет актрисаларымыз иә енді жаңаы құдайберген сұлтанбай ағамыз бар енді бұл жерде әр кейіпкердің өзін жаңағы тапқандай енді әркім өзінің актерлік көз барасын қарасаң өзінің маманын тапқан ағамызшы әркім өзін ойнай алады ау осы ойнап сомдап шыға алады ау деген ал мына жері қалай әсер етті бұл фильмде ана кішкентай балалардың барлығы мысалы анау тілімі мүкістеу секілді қазақша зорға сөйлейді иә адам ойлауы мүмкін әй бір қазақша дұрыстап сөйлете алмады ма деп бірақ бұл шынайы көрініс қой біздің қоғамдағы саналы түрде сақталған әдіс пе сондай сияқты меніңше сол тіл мәселесінде дін мәселесінде адамның адамдық құндылықтарын да қатты көтерген сияқты менң ойымша бұл жерде ешқандай бір метафора да жоқ сияқты бір теңеп бір астарлап тұрған жоқсия вот міе бар деп көрсетіп тұрған сияқты мен құдайберген ағамыздың әйелі босануға скорыймен алып кетеді де сол жердегі тағы бір сөздер бар ғой диалогтар әйелімен жаа күйеуінің арасына аманат қылып тастап кетеді ғой сендерге аманат енді тамақтарыңды неғып дұрыстап жасап ішіңдер деп ал сот босануға кеткен кезде артынша көп ұзамай екі қыз келеді жаңағы схида оқып атқандай осындай деген келіншек некесіз балалар ғой иә некесіз деп ал мына жерде қарап тұрсаң берген ағамыздың ондай нәрсе жасамағанын айтып тұр да ондай нәрсе болмағанын или ұмытылып қалған қазақтың ондай жаман нәрсеге онлайн бармайтынын айтып тұрған сияқты болмағанда қайдан үйіне болмн қайдалі кіргізіпті ғішсүйінші сұрап келеді де сосын кейін сүйінші ана десе әй әне тұр дейді сөйтсе анау жаңағы қойды барып алдын көріп алып жатыр ғой шық берме шығайбай ең шық шықбермес шығайбай деген қазақтың өзі әне сүйіншіге қорасында бір қойын атап тұр иә сосын кейін қараңыз бағанаана қытайдан бұл фильмде біраз нәрселер бар бүйтіп бүйтіп алып қалатын міне ой мынау не пәле бақашаян ғой жоқ ішпеймін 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 апа бұл дәрі тибетская медицина күнде таңертең кешке ішіп тұрасың көмегі тиеді көмегі тисе ішесің қытайдан келген ана дәрі нәкеледі ойбай жылан тұрешп бақаша бақясол жерде ана отбасы отағасының қадір қасиетінде сл көрсетіп тұр ойбай деп ана айтады Ғой, ем болатын болса іш десе бірақ ішпейді ғой жоқ жарайды ішемін дейді иә yeah, бірақ ақыры ішпейді ғой ер адамға қарсы сөз айтпайды да ана жерде шын мәнінде сценарий өте жас, жақсы жазылған өйткені бірнеше тақырыптарды бірнеше мынандай ә, дербес дербес мотивтарды бір бірімен үйлестіре берген иә құрастырған yeah? шын мәнінде құрақ көрпе мен айтар едім тағы да бұл фильмнің ең үлкен қасиеттерінің бірі осы үлкен күрделі тақырыптардың барлығы әзілмен айтылатындығы әзілмен айтылғаннан кейін оның барлығы адамға жеңіл жетеді жүрекке жетеді көңілге жетеді сондықтан көрерменнің назарына ұсынайық бүгін тамашалайтындары екі мың жетінші жылы рүстем әбдірәшевтің ермек ә, тұрсыновтың сценариі бойынша түсірген туындысы құрақ көрпе қабыл алыңыздар